Армысыздар, қадірменді көрермен, эфирде сырласу және мен Айгерім Сейфолла. Сырласудың бүгінгі қонағы жас әнші, сазгер Али Оқапов. Али, қош келдің. Сен өзіне қай уақытта көңіл бөлесің? Менде бір нақты демалыс күні жоқ. Өйткені өздеріңіз білесіздер, әртістің өмірі ешқашанда тоқтамайды. Оның бәрі тек қана гастрольмен сахнаға шығу ғана емес, сахнадан тыс көп жұмыстарымыз да бар. Мысалы, студияда жұмыс бар. Пиар жағынан мысалы, кейбір кездер жүргізуші ретінде, кейбір кездерде Әлғазар Алқасының қатарында дегендей, көп деген енді түсірілімдер, интервьюлар. Сондықтан нақты бір осы, мысалы, әр жексенбі сайын мен қаланың сыртына шығып, табиғатқа барып, ауа жұтам деген сөзді айта алмаймын. Өйткені жексенбінің өзі біз үшін енді жұмыс күні. Аяқ астына бір демалыс болатын шығар енді? Аяқ астынан болғанда енді онша көп болмайды, ары кетсе бір 5-6 сағат. Мен үшін демалыс ол тыныс жер. Кітап оқуды жақсы көремін. Сурет саламын. Бірақ суретті көрсетпеймін ешкімге. Қандай суреттер саласың? Қайда? Әртүрлі комикс. Комикстерді салу жақсы көремін мысалы. Машина айдауды жақсы көремін. Жылдамдық жақсы көремін. Жылдамдық жақсы көремін. Үлкен сахнаға аяқ басқанына 2 жыл болды. Осы 2 жыл саған қаншалықты тез өтті, я болмаса баяу жылжыды? Зымырап өтті көз алдымда. Көзді ашқанша өте шықтым. Иә, өйткені мен енді әлі де есімде бар мысалға. Алғашқы бейнебаян, алғашқы әнім 2012 жылы шықты қыста Арманға. Содан бері 2 жыл өтті, бірақ былай қарасақ 7 бейнебаян бар. Жақында ғана үнтаспамды шығардым. 2 жылдың ішінде 7 бейнебаян. 4 саундтрек жаздым. 7 рет жеңіске жеттім. Әртүрлі байқауларда мысалға. Үздік әнші болсын, үздік ән болсын, жаңа тыныс болсын мысалға. 2012 жылдың жазының өзінде ғана 50 шақты жеке концерт бердік Қазақстан бойынша. Сондықтан енді жасаған жұмысымыз көп, бірақ оған қарамастан енді уақыттың тығыздығына байланысты талай нәрселерін үлгерген жоқпын. Бірақ уақыт зымырап өтті шынымды айтсам. Мысалы неге үлгермеді? Ең біріншіден тәжірибенің жетпегеніне мысалы менің ойымша. Өйткені кейбір кездерде енді дұрыс емес нәрселерге уақытты кетіріп дегендей. Мысалы, бір нәрсенің орнына екі нәрсені істеуге мүмкін еді. Бірақ енді қорқып, немесе өзіммен өзім сенбей, немесе оңай емес мысалы, нақты жоспарды құрып, сол жоспар бойынша жұмыс істеу. Бірақ менде әрқашанда жоспарым бар. Ал жоспарсыз жүрген әншілеріміз де көп, мысалы, бейнебаяннан бейнебаянға дейін өмір сүреді, мысалы, бейнебаян шығады, тойға шығады, болды. Ал басқа жағынан енді өзін елестете алмайды. Ең біріншіден әрине білімнің жоқтығына байланысты, кәсіби білімнің. Екіншіден енді кейбір әншілеріміз тойдан басқа ештеңені көргісі келмейді мысалға. Олар үшін тойға шығу болды. Басқа ештеңе керек жоқ. Той үшін ән жазылады. Той үшін ән жазылады. Той үшін киім тігіледі. Әрине, жылтыр-жылтыр киімдер оюлары бар мысалға. Енді сол киім жайлы енді ештеңе айтқым келмейді, өйткені оның енді әрқайсына байланысты. Мысалға мен онша жақсы көрмеймін жылтыр киімдерді. Бірақ енді тойға шығады, мәселе киімде емес, мәселе тойда. Ақшасын табады, болды, үйде жатады. Демалады. Содан кейін келесі сенбі жексенбі тойға шығады, үйге келеді, болды. Үнтаспас шығару, жаңа әндер жазу, байқауларға қатысу, жалпы өз деңгейін көтеру, эстрадамыздың деңгейін көтеру, немесе еліміздің атынан намысын қорғау деген керек емес нәрселер сияқты. Бізде бар ғой, аға буынның ішінде, орта буынның ішінде әншілер бар, иә? Аттары елге танылған, олар бейнебаянсыз-ақ елге танылдық, енді бейнебаянның бізге қажеті шамалы, иә болмаса мүлдем қажет емес деп айтып жатады. Сен қалай қарайсың? Бейнебаян шынымен де қажет пе, әлде қажет емес пе? Жалпы әртістер екіге бөлінеді, менің ойымша. Кейбір әртістеріміз бар, әрине, халықтың бәрі біледі. Бірақ олардың бірде бір бейнебаяны жоқ. Олар осы бағдарламардың арқасында, немесе концерттердің арқасында, немесе гастрольдің, айтып кеткен тойдың арқасында танымал болып жүр мысалға. Және де енді ол халықтың махаббаты шығар, көрсеткіші негізі мен үшін бейнебаянсыз өмір сүретін. Ал мен сияқты әртістер мысалға бейнебаянсыз өмір сүре алмайды менің ойымша. Өйткені ең біріншіден халық ұмытатын шығар, екіншіден біздің әндеріміз, біздің бағытымыз кішкене басқашалау. Енді біреулер күрделі дейді, екіншісі анау батысқа жақындау деп, мысалға батыс елдеріне. Үшіншілер ол қазақ. Күйре тіпті бұл музыка ма, жеп жеңіл бір дүние деп айтып. Жеп жеңіл, иә. Кейбір кездерде мысалға ол заманауи бағыт дейді. Соған байланысты енді халыққа жеткізу, немесе халықтың көңілінен шығу оңай емес, бейнебаянсыз шынымды айтсам. Сен сенімдісің бе жалпы өзіне қашанды? Сенімділік деген қасиет сенің бойында бала кезінен бар ма? Жоқ.
өйткені мен мысалға сол әншілікті алсақ бала кезінен мен ән айтып жүрген бала емеспін. Осы қонақтар келіп мені бірден орындыққа отырғызып немесе тұрғызып қойбай менің балам ән айтады деп 4 жасына 5 жасына бастап ән айтады. Жоқ, ешқашан да менің ата-анам солай істеген жоқ. Мен өзім де ән айтқан жоқпын. Мен бала кезінен бері пианистпін. Мамандық бойынша мен пианистпін. Кәсіби диплом бар мысалға. Мен әншілікті кеш бастадым деп айтуға болады. 16 жасынан бері ғана ән айтуды бастадым. Және де өкінесің бе? Ертерек бастауым керек еді деп. Өкінбеймін, өйткені әншілік ән айтуды мысалға тек қана өзің ғана бастай аласың, мысалға тек қана ішкі дүниеңе байланысты. Сол мысалға табиғат маған анамды үлкен-үлкен кең дауыс берген жоқ. Мен оны мысалға әнші ретінде, музыкант ретінде, еркек ретінде мойындаламын. Екіншіден енді менің бағытымда басқаша. Мен алғашқы қадамды жеке әнші ретінде емес, топтың құрамында бастадым 5 жыл бұрын. Топтың құрамында 1-2 жыл болды, содан кейін кетіп қалдым. Өйткені мен алдын ала білгем, өмір бойы сол топтың ішінде болмайтынымды. Жай ғана сол тәжірибе ретінде және де алғашқы мектеп ретінде сол топтың құрамында бардым. Көп деген сынды әлі күнге шейін естіп жүрмін. Дауысы жоқ. Әнші болуға лайықты емес. Анасының арқасында. Анасының арқасы және де көптеген сөздерді. Бірақ енді менің ойымша сонда сөздерге ұшырамаған әншіміз жоқ біздің эстрадамызда. Өйткені соңғы кездері әсіресе соңғы 2 жыл көптеген әншілеріміз ғаламторға жақынырақ болып тіркеліп дегенде енді халықтың жалпы тыңдарманның жанкүйерлерінің әншілерге тіке байланысты болу үшін мысалы тәсіл табылды. Ол ғаламтор, хат жазу, комментарий жазу мысалы. Соның арқаларында енді көптеген әншілеріміз өкінішке орай талай-талай енді хаттарды қабылдап жүр. Сенің 91 мың, иә? Қателеспесем. Қанша? 91 мыңнан асқан ау деймін. Қай парақшаң? Инстаграм парақшасында. Инстаграмда сол 90-ға жуық. Нақты өзім білмеймін, тек-тексіз. Иә, өте көп. Мысалы, былайға салыстырмалы тұрғыда қарайтын болсақ, барлығын пікірмен жаңағыдай санасып, оқып, көріп. Қай суретті салмасам да, мысалға, қазір, мысалға, қазір ғана сурет салсам, 3 сағаттан кейін 4000 адам лайк басады. Оларға ұнайды, мысалға, 4000 адам. 3 сағаттың ішінде. Сол 3 сағаттың ішінде 40 комментарий қалады. 40 комментарийінің міндетті түрде 5-10, кейбір кездерде 15-і бұрыс сөздер. Мысалы. Жауап жазбайсың, оқисың, қоясың. Бәрін оқи беремін, өйткені бәрін оқып, әрқайсымен қырылысып, ерегесіп дегенде жүрсе, менде біріншіден енді шамам қалмайтын шығар, өйткені оңай емес. Екіншіден уақытымда жоқ, әр суреттің астынан әр сөзді оқып, рахметтерді айтып, немесе ұрысып дегенде, өйткені ол дұрыс емес сияқты. Жаңа сенімділікке байланысты. Мен айттым, е, саған бала кезінен өз өзіне сенімдісің бе? Әр қадамына, әр ісіне, әр сөзіне деп. Жоқ, сенімдісің. Өйткені әр қашанда мысалға менің ойымша шығармашылықта өз өзіме сенімділік болу енді әрине керек, бірақ шығармашылық деген ісіне. Мен үшін шығармашылық деген іс ол ең біріншіден ізденіс. Ізденіс деген сол эксперимент мысалы. Кейбір кездерде енді өзің ойлайсың, мысалы өзің шешімді қабылдайсың. Мынандай бағытта ән істеймін бе, немесе мынандай бағытта бейнебаян түсіремін бе, өте ме өтпей ме дегендей халықтың жүрегіне, немесе халықтың сынына ұшыраймыз ба дегендей. Сондықтан енді әрқашанда өз өзіме сеніп, менің жолым дұрыс, мен істеген ісінің бәрі дұрыс, мен осындай керемет әншімін деп айта алмаймын. Өйткені ең бірінші сыншым ол менің анам мысалға. Үнемі санасасың ба? Халықтың алдына, назарына ұсынбас бұрын міндетті түрде бірінші анаңа көрсетесің? Жоқ, анам... Әлде экраннан көріп қалатын сәттер? Анам экраннан көріп қалады, кейбір кездерде өкпелейді ол. Звондап маған да, сен неменеге маған көрсетпейсің деп. Менің жауабым бір. Мен үшін менің анам енді ол өте қатаң көремін. Мысалы, ол маған баласы ретінде ғана емес, ол маған ең біріншіден сол кәсіби музыкант ретінде қарайды. Анам мамандық бойынша актриса. Ол да сабақ беріп жүр, актерлік шеберлігіне және басқа пәндерден. Және де ол маған оқыс ретінде қарайды. Сенің қазақшаң маңдай деп, мысалға, кейбір кездерде әндердің сөзін мен мысалға ажырата алмаймын. Немесе әндердің мағынасын түсіне алмаймын. Былай деп көпсінді айтып жүр. Сенің дауысың мынандай деп дұрыс емес, немесе сен дұрыс емес әндерді айтып жүрсің деген сөздерді естіп жүрмін. Әрине анам менің бар шығармашылығымды түсіне бермейді, өйткені оның бағыты мүлдем басқаша. Ол басқа музыкада өскен адам, мен басқа музыкада. Оның бағыты мысалы классика, халық әндеріне жақындау, менікі заманауи биге арналған мысалға. Менің өнерім ол бимен өте тығыз байланысты. Сондықтан енді анама көрсетпеймін. Екіншіден енді
әр қадам, анам ақылдасып жүрсе, мысалы, ол да дұрыс емес мен үшін. Өйткені өз тәжірибем болуым керек. Шатасуым керек, адасуым керек. Адасуым керек. Өйткені ең біріншіден анам өмір бойы менің қасында болмайды. Екіншіден, бірақ сенің анаңның атағы, мысалы айтып жатады ғой, жақсы әкенің атағы балаға 40 жылға азық болады деп. Сенің анаңның, әкеңнің атағы сені асырайды, иә? Олар кеткен күннің өзінде бәрібір жұмыс жасайды ғой сендерге. Үнемі қасымда бола бермейді деп айтып жатырсың. Енді әрине, мысалға мен 16 жасыма дейін, 12 жасынан 16 жасына дейін менің фамилиям мысалы Рымбаев болды. Мен Али Рымбаев болдым. Неге? Мәди қазір Рымбаев, иә? Мәди қазір Рымбаев. Неге десеңіздер, мысалға, шынды айтсам, 15 жыл бұрын менің әкем қайтыс болды. 99 жылы, тасқын оқып. Әкем қайтыс болғаннан кейін енді біз үшін оңай емес кезең болды, уақыт болды. Біздің жанұямыз үшін. Өйткені анам жалғыз қалды. Ол кезде аяғы ауыр. Мысалы, әкем қайтыс болғаннан кейін, 2 айдан кейін Мәди дүниеге келді, мысалы. Енді өзіңіз түсінетін шығарсыз, әйел ретінде, ол оңай емес ретінде. Екіншіден оның гастролі бар. Шығармашылы бар. Әкем үнемі сол өмір бойы. Үйден қол үзген жоқ қой. Иә, әрине, әкем өмір бойы анама қолдау жасап, оның директор, продюсер ретінде сол бар сұрақтарды ол шешіп жүрген. Анам тек қана ән айтып жүрген мысалы. Бірақ бір күні әкем болмай қалды, және де оның сол жүктің бәрі анама құлады. Қасында бір жүрміз. Мен сол кезде 9 жастамын. 3-ші сыныпта оқимын. Сондықтан әрине, анамның денсаулығы да енді нашарлау болып кетті, шынды айтсам, сол кездерде. Сол кездерде мен біз осындай шешім қабылдадық, анам біз үшін уайымдап, өз үшін уайымдап, менің фамилиямды өзгертіп, сен Рымбаев бол деді. Саған келешекте көмектеседі деп. Мен қасында бола алмай қалсам, енді сен Рымбаев боласың, халық сенің фамилияңды біледі деп жарайды деді. Бірақ енді сол кезеңнен өтіп, бәрі дұрыс болғаннан кейін, 16 жасында мен жеке куәлігімді алғанмын. Сонда саған көмектесті ме Рымбаев тегі? Білмедім, өйткені мен сол кездерде ешқай жаққа барған жоқ. Мен барған жерім мектеп қана болды. Мектепте менен басқа танымал адамдардың балаларды оқып жүрген. Біздің мектеп ол мемлекеттік мектеп. Біз еш бір байдың балалары ғана оқитын мектеп ғана емес. Біз жылына 5000 теңгемізді береміз. Амортизацияға болды. Қалғаны бәрі үкіметтің қолдауында. Және де біздің мектепте ешқандай бөлген жоқ. Мынау маның байланысы, баласы мынау бай, мынау кедей деп жоқ. Бізде оқушылардың бәрі екіге бөлінген. Жақсы музыкант және де жаман музыкант болды. Сондықтан енді 16 жасыма келгеннен кейін мен өзім шешім қабылдадым. Мен осы оқып тегімді қайтарайын деп. Өйткені мен әкемнің жалғасы тұңғышымын. Екіншіден енді бәрі дұрыс өтіп кетті ғой. Қазір енді өміріміз дұрыс бағытта деп. Әрине анам қарсы болған жоқ, балам өзің шеш, оқып болсаң оқып бол. Деп өз тегімді қайтардым. Мен үшін мысалға әрине Рымбаев тегін мысалға әрине танымалдылау оқапқа қарағанда. Бірақ мен өзім оқаппын. Мен анама ұқсамаймын. Мінезім де ұқсамайды, дауысым да ұқсамайды, түрім де ұқсамайды мысалға. Мен тура түгелмен әкеме тартқанмын. Сондықтан мен неменеге оқапов болмасқа. Мәдиді алсақ, ол керісінше анама қатты тартқан. Аунымайды түрінің өзі. Аунымайды. Қаны қайнайды. Ол даланың баласы мысалға. Мен кішкентай кезінде мен үйден шықпайтынмын. Достарым да өте көп болған жоқ. Әзір дедік, достарым көп емес мысалға. Көбісі мен түсінбей қалады, мен мінезімді. Түнгі клубқа бармайды екенсің? Жоқ, түнгі клубтарға бармайды. Үлкен зейін, той? Жоқ, бармаймын. Көпшілікті ұнатпайсың, не? Көп адам жүрген жерде мен демаламайм. Біріншіден. Екіншіден, енді осындай отбасыда өскен адам мысалы сондай жерлерге бармайды, өйткені ол тәрбиеге байланысты. Біз бала кезінен бері сол тыныштықты, гармонияны мысалы соның бәрін үйренген және де сүйіп жүрген адамбыз. Мәди енді даланың баласы. Мәди даланың баласы, бірақ мен оған рұқсат бермеймін сол клубтарға бару үшін. Сенімен аға ретінде. Тыңдайды, сен? Өйткені Мәди дүниеге келгенде мен мысалы оған тек қана сол ағасы ретінде ғана емес, әкесі ретінде де тәрбиелеп жүрген. Анам гастрольде, біз екеуміз аламыз. Біз не істейміз? Енді мен қолында асырап жүрген мысалы. Және де Мәди мені ең біріншіден әрине өте құрметтейді, екіншіден өте қорқады. Мен қатаң адаммын. Және де Мәди менің ең алғашқы жанкүйерім. Менің киімімді киіп жүреді. Шаш үлгісі де менікідей. Биді де мендей. Мысалға мен не істесем де оны қайталап жүретін адам. Бірақ ол мысалға менен мысалға әнші болсам, мысалы менен асып шығатын адам сияқты. Өйткені дауысы бар ма? Дауысы әзірше жоқ. Әзірше ол ән айтпайды. Өйткені жаңа ғана осы жылы ғана оның дауысы мысалға баланың дауысына, еркектің дауысына мутация болып жүр. Екіншіден Мәдидің дарыны көріп жүр. Ол кішкентай сол туғаннан бері ритмі өте дамыған. Және де есту қабілеті де менен дұрыстау.
Олда кәсіби музыкант. Олда кәсіби музыкант, олда пианист. Бірақ өзіне байланысты. Бірақ сахнаға шықса, енді менен асатын түрі бар. Қалайсыңдар ма, анаң екеуін, Мәдидің сендердің жолдарыңды қуып, ол да сахнаның адамы болған? Біз, мысалға, мен алсақ та, маған ешқашанда атаның осы сол міндетті түрде музыкант боласың, осында мектепке барасың деп айтқан жоқ. Олар кесінше мені жай мектепке сол мен құжаттарымды тапсырып жүрген, мен өзім айттым, мен музыкант боламын деп. Мен пианист боламын деп өзім айттым. Және де менің ата-анам маған былай айтты, сен емтихандардан өте алсаң, әрине, біріншіден міндетті түрде есту қабілетін тексереді, ритмді тексереді. Соны енді жайған адам музыкант бола бермейді, дарының болу керек. Дарының болса, емтиханды өтсең, оқисың, жарет деді. Мен жарет дедім, барымды емтихандардың бәрін тапсырып, сол оқу орнына түстім. Өтіпсің, тексересің, жарет, онда оқы деді. Мәдиде солай болды. Біз Мәдиде ешқашанда былай, сен міндетті түрде музыкант боласың деп айтқан жоқпыз, өзіңше істедіміз. Және де ол Алияға қайда барады, мен сол жаққа барамын деді. Болды. Музыкант бола ма, болғысы келе ме, болғысы келмей ме, білмедік. Бірақ ең біріншіден енді бізге де кішкене ыңғайлырақ болды. Өйткені сол кездерде менде де сол мектепте оқып жүрген, бітіріп жүрген Мәдиге қарайсың деп. Және де мен бітіргеннен кейін әрине мектепте мені біледі. Мені кімді екендігін, кімнің ағасы екендігін, сондықтан енді Мәдиге де біз уайымдап жүрген жоқпыз. Үшіншіден біздің мектепті бітірген адам жарайды, музыкант болмаса да, әрине біріншіден білім болады, екінші рет мәдениеті болады. Өйткені музыканттардың арасында оқыған бала ол енді басқашалау, жай мектепке қарағанда. Сол үшін енді музыкаға бердік, ал келешекте кім болатын ол өз таңдайды. Басқа оқу орнына барам десе, міндет жарайды, бара береді. Сен Жүргеновті аяқтадың, иә? Иә, осы жылы. Қандай диплом? Эстрадалық вокал. Вокал бойынша. Толқын Забированың түлегінің шәкіртімін. Толқын Забирова көбінесе біздің жаңағы тойда жүретін әншілерімізді мойындай бермейді. Заттыбек кім екенін танымай жатады, оны өзі ашықта айтып жатады. Сені мойындайды ғой әйтеуір. Саған қандай бағасын беріп жатады? Кәсіби мықты музыканттар қалай бағасын беріп жатады саған? Мысалға сол Толқын апайды айтып кетсек, ең біріншісі ол менің кәсіби білімді құрметтейді. Өйткені өкінішке орай біздің сахнада жүрген әртістеріміздің енді жартысы нотаның не екендігін де білмейді. Тек қана сол қайталап жүре алады. Мысалы сазгер композиторлар біздің әнді әкеп береді, өзі айтып береді, және де ол сол сөзін жаттап, немесе сөзін үстінен жазып, қайталап алып, есіне сақтап, студияға барады да жазса. Содан кейін фонограмманың арқасында тойға шығады. Болды. Одан кейін артық ештеңе істей алмайды, өйткені білімдері жоқ. Сондықтан мысалы Толқын апай мені ең бірінші білімім үшін құрметтейді. Өйткені мен еркін фортепианода ойнай аламын. Өзім ойнап, өзім айта аламын. Өзім әнді жазып жүрем. Екіншіден ол әрине мен биімді жақсы көреді. Өйткені биді билеп, оған қатар ән айту ол енді өте оңай емес нәрсе. Оған да өз дайындығың керек, тәжірибең керек. Әрі жанды дауыста. Әрине, әрі жанды дауыста. Мысалы, көбісі ойлайтын шығар, ойбай, ол фонограмманың үстінде би билеу ол да оңай деп. Жоқ. Мен ең алғашқы күндерінен бастап жанды дауыспен ән айтуды тырысып жүрдім. Жұлдыздар фабрикасы аты жобасының мен түлегімін. Шәкіртімін. Сол жобаның түгел жанды дауыспен өтті. Содан кейін айтып кеткен менің гастрольдік сапарым, бір ұялы телефонның операторын қолдап, біз 50 концерт бердік. 50 концерттің 100%-ын 50-ін мен жанды дауыспен беріп шықтым Қазақстан бойынша. Саз әлемі деген байқау бар. Саз әлемінде жанды дауыспен ғана өтеді. Сонда көптеген басқа байқауларда жанды дауыс десе, мен ешқашанда қорықпаймын, шығамын. Қалай таныстырайын дегенде сазгермін деп айттың, иә? Көптеген жандар бар. Ән жазамын дейді, өз әнімді өзім жазамын дейді, бірақ сазгер деп таныстыруға арланып жатады. Я болмаса айтпаңыз, мен Шамшының қасында, я болмаса Нұрғисан, я болмаса басқа да бір сазгерлердің қасында, Хасанғалиевтің қасында, Дүйсекеевтің қасында мен кіммін деп жатады. Сен ұялмайсың ба сазгермін деп айтуға? Жоқ, ұялмаймын. Өйткені сіз айтып кеткен кейбір адамдарыңыз, енді мен білмеймін сіз кім туралы айтқанын, бірақ мен білемін. Мысалы кейбіреулер айтады, мен әнді өзім жаздым деп. Ал жарайды, сен қалай жаздың? Мысалға мен білемін, ол еш қай жерде оқымаған, нотаны білмейтін, ешбір аспапты ойнай алмайтын. Ол қалай жазды мысалға? Пианист емес, гитарист емес. Ненің арқасында? Ол жай ғана мәшіненің ішінде отырады мысалға. Ыңында бір әуен келеді, содан кейін сол әуенді өңдеушіге, аранжировщикке келеді. Менде осындай әнім бар, мұңылдап айтып береді, содан кейін аранжировщик бәрін, соның бәрін жинап, гармонияларын немесе әннің бәрін жартысын жазып алады деп айтуға болады. Дейді, иә, осылай, осылай маған ұнайды деп айта салады, содан кейін композитор мынандай деп тек қана өз атын жазады. Сонда олар әрине мен сазгермін деп айта алмайтыны дұрыс. Ұят болғаны да дұрыс, өйткені олар сазгер емес. Олар тек қана әншілер мысалы. Ал мен өз өзімді сазгер деп айта аламын. Неге десеңіздер, өйткені мен
пианист айтып кеткендей. Әндерінің 100%-ның бәрін мен өзім жазам. Міндетті түрде жүректен шыққан, немесе басқа басқа бір құбылыстарға байланысты есімде сақтап қалады, содан кейін соның бәрі әнге айналады. Үшіншіден, мен сазгер ретінде де менің өз жұмыстарым бар, бөлек, әншіліктен бөлек. Әншілеріміз де бар мысалға, жақын достарым немесе әріптестерім бар. Әли маған осындай-осындай ән керек еді, жазамасын, жарайды деймін, жазам. Кейбір енді үлкен-үлкен үр шаралар да бар, бізге ән ұран керек деп. Ал мен енді мысалға сазгер болмасам, ол не үшін маған осындай жұмысты ұсынар еді. Сондықтан енді өз-өзімді айта аламын, және де жасырынатын ештеңесі жоқ. Қазіргі біздің шоқ жұлдыздарымыздан саған Әли ән жазып берші деп өтініш айтатындар кімдер? Мысалға мен жақын досым, әріптесім Алмас Кішкенбаев. Мен оған осы екі әнді жаздым, мысалы, арнайы. Алысқа деген бір әні бар. Қазір ғаламторда енді ғана шықты. Екінші әні әлі жазған жоқпыз, бірақ дауысын жазғаннан кейін шығады. Оған қатар енді әне өзім бар. Мен осы жылы музыкалық продюсер ретінде жұмысымды бастадым. Роза Мұқатаеваға да әнді жазып жүрмін. Ален Самыкенов деген жас әнші бар. Мен бірге фабрика жұлдыздарына қатысқан. Сондықтан енді оған да екі ән жаздым мысалға. Саундтректерім бар. Вузерінің екі маусында мен жаздым. Қазақ фильмінің «Охота за призраком» деген енді үлкен-үлкен кино болды осы қыста. Оған да мен саундтрек жаздым. Сондықтан енді ұсыныстар бар. Сонда бас аяғы қанша ән? Сенде? Өзім жазған ба? Өзім жазған. Енді 44-ке жуық. Солай. Жалпы репертуарында қанша ән бар? 38. Бірақ ол сол 300-500-ге жетуі мүмкін бе? Әрине мүмкін, өйткені осы 32 ән, мысалы сол осы 44 ән, ол тек қана осы 2012 жылдан бастап санаған әндер. Жасалған дайын әндер. Бірде бір осы жарты жолда тастанған жоқ. Міндетті түрде соңына дейін жеткіздім. Дауысын жазып, өңдеп, немесе сыйлап, немесе басқа біреуге беріп, дайын болған әндер 44. Сен болашақта үлкен сахнада әнші ретінде өзіңді көрмейді екенсің, иә? Иә. Жаңағы продюсерлік жағынан, ұйымдастырушы жағынан, композитор жағынан өзіңді көбінесе елестетеді екенсің. Неге? Енді ең біріншіден сол ата-анама байланысты. Олар сол туғаннан бері соны армандап жүрген. Әкем де, анам да. Мысалы, анам соны әлі күнге шейін армандап жүр. Әкемнің жолын қуып дегенде, өйткені оның осымен бәрін айналысқан менің әкем. Продюсер немесе композитор, аранжировщик, звукорежиссер немесе сондай-сондай сахнадан қолынан келеді. Әзірше келеді деп айта алмаймын, бірақ иә, аранжировканы мен істей аламын. Өзім істеп жүрмін, өзім үшін. Және өзім үшін ғана емес, басқаларға да менің әнім болса, мен міндетті түрде аранжировканы істеймін. Өйткені меніңше болуы керек деп ойлаймын. Менің құқығым бар. Екіншіден, звукорежиссерлік енді мысалға мамандығым жоқ, бірақ менің басқа мамандығым бар. Сол музыкант мысалға. Соған байланысты менде енді білетін нәрселерім де өзім бар. Продюсерлік, мысалға, білімім жоқ болса да, мысалға, мен өзім үшін өзім продюсермін. Роза Мұқатаеваның продюсерімін. Роза Мұқатаеваның продюсерімін, музыкалық. Тек қана музыка жағынан мен жауап беремін. Және де менің нәтижем жалпы жаман емес деп айтуға болады. Мысалға, екі жылдың ішінде осындай деңгейге жеткен әртістер көп емес. Яғни, мүмкін қазір мен көрермендер мен түсінбей қалатын шығар. Ой, бұл неменеге мақтанып жүр деп. Бірақ, мысалға, кейбір концерттерде үздік әншілердің қатарында жүргеніме мен өте мақтанамын. Сен өз күшіммен, өз біліммен, өз биігіммен жүрдім деп ойлайсың ба? Әлде мүмкін қанша дегенмен ананың бәрібір сөз өтетін шығар? Жоқ, әрине. Қазылар алқасына, я болмаса ұйымдастырушыларға. Жоқ, енді. Я болмаса ұйымдастырушылар, бұл енді қанша айтқанмен Әли Оқапов деп. Мысалға, былай айтсақ болады. Әрине, анамның аты мен үшін өте үлкен көмек берді. Және де беріп жүр. Және де мен сол атақтан қаша алмаймын. Мысалы, өзің бас тарта алмайсың ба сен? Мысалы, бас жүлдені Әли Оқаповқа деп тапсырып жатады. Сол кезде. Әлде қарайсың да жан жағына, жоқ, бұған шынымен де мен лайықтымын. Мысалға, мен енді сол жүлделерді алсақ, мен жеті рет жеңіске жеттім. Оның үшеуі жаңа тыныс ретінде. Жыл жаңалығы немесе үздік дебют. Енді сол жағынан, мысалға, мен лайықтымын деп айта аламын. 2012 жылы өткені тура, мысалға ол мен жағына жеке пікірім емес, мысалға бейнебаяндардың өзінің рейтингін алсақ, рейтингінен көрініп тұр танымалдылығы. Сондықтан мен мысалға сол атақтарға қарсы емеспін. Содан кейін үздік ән болды. Мысалға үздік ән Арманға әнім болды, ол хит ән. Әлі күнге шейін концерттерде, алаңдарда айтып жүрсем, мысалға Арманға әнінің орны бөлек. Неғұрлым әндер болмаса да, Арманға әнін бастағаннан кейін халықтың дауысын естіп. Ол сен төл құжатың, иә? Иә.
мысалға ол менің енді алғашқы әнім және ол ең танымал әндерім бір. Сондықтан енді кейбір атақтарға лайықтымын, бірақ кейбіреулеріне лайықты емеспін деп айта алмаймын. Өйткені мен ойбай мысалға халықаралық байқауларға мен қатыспаймын. Неге? Өйткені менің деңгейім сәйкес емес, сәйкес келмейді. Мысалға көп айтады маған, сен неменеге сол Новая волна байқауына бармайсың деп. Тура сенің байқауың ғой дейді. Жастардың арасындасың, кәңгіз. Қазақстанда сен танымалсың, биің бар, әнің бар дегенде. Бірақ мен шынымды айтсам қобалжым. Өте қорқам сол байқаудан. Өйткені мен топтың құрамында сол байқаудың іріктеуіне өтпей қалдым. Мойындай білудің өз ерлік. Мысалы, бұндай қобалжуды, бұндай үрейді көбі сыртқа айтпауы да мүмкін ғой мысалы. Енді сыртқа айтпасаң мысалы, көбісі түсінбейді мысалы, неге бармағаныңды. Енді мысалы, осындай бағдарламаның арқасында біздің көп деген жасырынатын нәрселерді айтуға болады менің ойымша. Түсінсе де, түсінбесе де, ең біріншісі, ең маңыздысы мен үшін шындық. Біз әртіспіз, біз халықтың алдында, халықтың назарында жүрген адамбыз. Және де біз міндетті түрде ең біріншіден үлгі болуымыз керек. Бізге жастар қарай, бізге жастар еліктейді. Және де бұл бағдарламаның арқасында мысалы ертеңде бір бала бір ата-анасына немесе басқа бір жетекшісіне шындықты айтады. Мен бара алмаймын, кешіріңіз деп. Өйткені оның сүйікті әншісі Әли Оқапов солай істейді. Режиссерлік қырынан да танылып жүрсің, иә? Роза Рымбаеваның өткен күндер деген мен үшін, көрермен үшін өте жақсы әсер берген бейне баян болды. Осындай бейне баянды түсіру сенің идеяң ба, бұл кімдікі? Жалпы иә, менің идеям. Бастаманы кім көтерді бірінші? Мен бастадым, мен ұсыныс жасадым анама. Екеуміз бір концертке ма, бір жерге бара жатқанбыз машинеде отырып, пробкада. Жаңбыр жауып отыр. Содан кейін мен осылай ой келдім, мам, неге біз жаңа бейнебаян түсірмеске? Өйткені соңғы рет түсіргеніне 3-4 жыл өтіп кетті. Сіз айтып кеткендей, анама мысалға бейнебаян керек жоқ. Мүлде бір. Бейнебаян болмаса да халық оны ұмытпайды. Бірақ енді анамның жанкүйерлері бар, тыңдармандары бар. Жалпы неменеге қуантпасқа. Ол да қызық қой, бейнебаян деген сол да шығармашылық. Сонда ұмытпау керек мысалы. Мен айттым, неменеге түсірмеске? Түсірейікші деп, ол айтты, ол бірден айтты, жарайды түсірейік, келісем деп, өткен күндерге түсірейік. Ескі ән болса да маған өте ұнайды, және де қызықты түсіруге болады деп, ойлан деп. Және де біз сол 5 минуттың ішінде сол жететін жерге жеткеннен бұрын бейнебаянның бәрі ойыма келді. Сюжет бойынша, сценарий бойынша, сен үйге келесің жұмыстан кейін, мысалға проекторды қосасың, ескі суреттер болады, ескі видеолар болады. Содан кейін біз келеміз, біздің жанұямызды көрсетейік деп, өйткені көбісіне ең бірінші қызықты ғой. Роза Рымбаева не істеп жүр деп, қай жерде жүр. Жалғыз шынымды айтам, сол бейнебаянның да түскен үй ол біздің үй емес. Әрнайсы бейнебаян үшін таптық. Кең дәу сондай бір керемет үйлер. Жоқ, біздің үйлеріміз содан емес. Біздің үй кішірек. Мысалы, сен де біздің үйде проектор тұр, жоқ. Сондай енді қымбат нәрселер жоқ мысалы. Содан кейін сол бейнебаянның ортасында Мәди келеді. Мәди де өте қызық, өйткені Мәди сенен алмайды. Мектептен келсін. Содан кейін достарың келеді. Соның енді бәрін біріктіріп өткен күндер деген ән енді бейнебаянның мағынасы, әннің мағынасы байланысты болу керек деп ойлаймын. Жарайды деді. Содан кейін 2 ай бойы дайындалдық. Киім таңдап, сол қонақтардың бәрін звондап, өйткені олардың бәрін бас қосу ол да оңай емес. Болатсыздық бар, Нагима апайымыз бар, Сағынай Абдуллин бар. Көбісін біз шақыра алмадық. Мысалға солардың қатарында Батырхан Шүкенов болу керек еді. Байғали Серкебаев болу керек еді, өйткені олар бірге бастаған. Бірақ енді жарайды дедік, енді қолдар бос емес болса да осыларды жететін шығар деп. Біз бармыз, Ағыманның ұлы бар Диас. Мен оның да жайдан-жай шақырған жоқпын. Өйткені ол мені ең түсінетін адам шығар. Өйткені ол да сынға ұшыраған бала. Ол да халық әртістің баласы, ұлы. Сондықтан енді әдейі шақырдым, шынымды айтсам. Жалпы халық әртістердің ұлдары бір-бірімен татусыңдар ма? Жалпы мен және де Диас, мысалы Дидаркаден үшеміз енді доспыз. Бірақ біз халық әртістерінің ұлдары деп бөлініп жүрген жоқпыз. Біз әріптес ретінде, дос ретінде бір-бірімізді түсіне аламыз. Соның арқасында біз доспыз. Осы бейнебаянды көпшілік жақсы қабылдады, иә? Иә, халықтың көңілінен шықты мысалға. Бір күннің ішінде 10,000 просмотр жинадық мысалға. Осыдан кейін тағы түсірейік деген осыны сұрады? Иә, бірден. Қашан түсіреміз дейді. Енді өзі қызық бетті бейнебаянға мысалы, оған ұнады. Енді тағы түсірейік дейді. Мен айттым, жарайды, бірақ екінші бейнебаянымыз енді басқашалау болу керек. Халыққа қызықты болу үшін. Оны қашан көре аламыз? Енді бұйырса осы күзде түсіретін шығармыз.
Басқа мағынада түсірейікші дедім, анам айтты, онда патриотикалық бейнебаян түсірейік, жарет дедім. Сен патриотикалық жағынан да білесің, сау, алған маған өте ұнайды дейді, алға деген бейнебаян. Бірақ енді төбелестің керегі жоқ дейді, аяқты өртемей қойық дейді, бірақ енді әдемі, әдемі елімізді көрсетейік, жерімізді көрсетейік, жарет дедім. Және де сол бейнебаянның жартысын немесе түгелмен Астанада түсіретін шығармыз, елордамызды көрсетейік деп. Ал 5 бейнеклипіне сендердің қатыстарың. Осы Роза Қуанышқызы айтып кетті, е? Мен ештеңені айтпайды қойын, айтпай қойын. Неге? Өйткені халықтың сынына ұшырадық. Қазір түсіндіріп, немесе тағы бір жақтап, жақтаудың қажеті жоқ мысалы. Өйткені ол біздің, қалай айтсаң, біздің ұсынымыз болған жоқ. Біз оны түсірген жоқ. Сендерге ұсыныс түсті? Бізге ұсыныс түсті, бұл біздің бейнебаян емес. Бізді шақырды, қолдаңыздар деп, көмектесеңіздер, жәреттеді, келдік. Енді ештеңе біз беш бармақты сол халық немесе біздің тағамдарды немесе біздің дәстүрімізді біз мазаққа шығарайық деп, күлек деп ешқашанда ойымыз болған жоқ. Жай ғана күл-күлі бейнебаян түсірік деп, жәреттеді. Жалпы көрерменге ұсынбай тұрып сендер көрдіңдер ме? Жоқ, көрген жоқпыз. Көрген жоқсыңдар, бірге көрдіңдер, бірге бірден сынға ұшырадыңдар. Өйткені көрермен көрген нұсқа ол дайын емес нұсқа. Әрине сол бейнебаянды бітіргеннен кейін бізге көрсету керек еді. Содан кейін біз иә дегеннен кейін сол енді ғаламторға шығар еді. Бірақ олар өзі күтпеген нәрсе болды. Дайын емес нұсқа ғаламторға шықты. Және де біз шынымды айтсақ қазір көптеген сынды естіп жүрміз. Мен өкініп жүрмін сол бейнебаянға қатысқанымды. Өзің ғана қатыспай? Өзің ғана қатыспай, анам да бар. Мысалы сол сынның көбісі мысалы анама тиіп жүр, маған емес. Маған десе де маған бәрібір, шынымды айтсам. Өйткені мен сынды енді сол туғаннан бері сынның астында жүрген баламын мысалға. Әбден пістім дейсің ғой? Иә, әбден пістім және де тойдым және де мен сол сынмен қалай күресу тәсілдерін білемін. Бірақ анамды біреу сынғанда мысалға, анам туралы жаман сөздер жазғанда мысалға мен шыдай алмаймын. Өйткені сол жазған адамдардың өздері кімдер? Ешкім. Компьютердің қасында отырған мәдениетсіз топас адамдар. Өйткені миы немесе санасы немесе мәдениеті дұрыс деңгейде болған адам халық әртісін, әсіресе Роза Рымбаева жайлы жаман сөзді жазатын құқығы жоқ. Өйткені анам атқарған еңбегіне енді тең тұратын енді әртістеріміз өте көп емес. Өте аз. Анам еліміздің намысын қанша рет қорғады әртіс ретінде. Енді жарет, анамды мақтамай жүре берейін, енді жарет, халық өзі біледі Роза Рымбаеваның кім екендігін. Бірақ фу позор, ойбай, ұят, күтпеппін, ойбай, маған ұнаған жоқ, еріккен адам, ойбай, болды енді, халықты немен таң қалдырам деп жүрген қыз деп жазған адамның мысалы мен үшін топас адамдар. Және де мен үшін жарет, ештеңе айтпай қойын. Әли, жалпы сендердің отбасыларында кім ас үйге жақын? Мен мүлдем тағамды дайындалмаймын, әзірлей алмаймын. Кім сендер үшін тағам әзірлейтін? Анам, өзім. Және де тек қана жарет, шынымды айтайын, 100% анам жасай алмайды. Өйткені енді өзіңіз білесіздер, оның өз кестесі бар. Бірақ тамақ әзірлеуді ол жақсы көреді. Және де ол гастрольдің алдында міндетті түрде бізге тамақ әзірлеп кетеді. Бірақ енді ол бір күнге кетпейді ғой. Кейбір кездері 4-5 күн ол үйде болмайды. А бізге тамақ керек. Ол не істейді? Дәу-дәу қазанға былай дайындап кетеді бір тағамды. Борщ болсын, немесе котлет болсын. Содан кейін ұшып кетеді. Жарайды балам, сау болыңыздар дейді. Содан кейін біз соның бәрін тауысқанша жалғамыз шындайды. Өйткені завтрак таңертең тұрасаң борщ. Әдетте борщ. Мәдиінде қара жоқ. Ау? Мәди дайындамаймын. Жоқ, дайындамай, ол кішкентай ғой әлі, 14 жаста ол. Дегенмен де дегенмен білмедім, бірақ ол жақын емес, ол шошаққа, ол далақай, сондықтан енді мен дайындалмаймын. Сұрағым келіп отырған, сендер беш дейсіңдер ме? Көптеген жаңа заманның қазақтары сияқты әлде ет дейсіңдер ме? Ет асып жейікші, бір басымыз қосылып қалды ғой дейсіңдер ме? Әлде беш жасаш дейсің бе? Жоқ, біз беш бармақ дейміз. Мүлдем басқа саладан сені көре аламыз ба? Киноға түскім келеді. Әлде сіз шығармашылық өнерден басқаны сұрап отырсыз ба? Өнерден басқа, негізі киноға, иә, ол бір қыры ғой сол. Жарайды. Негізі мүлдем басқа сала. Мысалға мен бала кезінен бері әскерге барғым келеді. Әскер болуымды армандап жүрмін. Неге десеңіздер, енді әскери адам болғым келеді. Әскери адам болғым келеді, өйткені
Қай атақ, қай лауазым сені қызықтырады? Генерал деп айтып жатады. Жоқ, енді әрине, енді генерал болмады, солдат жоқ деп. Жә, әрине, иә, соны айтқым келген, енді атаққа байланысты емес, жалпы мен мысалы ең бірінші мен патриотпын. Менде сол талай-талай сол шетелге барып оқып, немесе тіпті жұмысқа да шақырған. Бірақ мен бармай қойған. Қандай жұмысқа шақырды? Сол музыка жағынан шетелге шақырды. Шетелге, иә. Қазаққа. Ақшқа. Бірақ мен барған жоқпын, өйткені мен қай жерге бармасам да 5 күннен асып кетсе қатты сағынам. Өйткені мен туған жерім, туған елім осында. Мен өз туған қаламда өмір сүрем, Алматымын. Алматыда мен жанұям бар. Жанұямыз кішкентай, өзіңіз білесіздер. Мен, Мәди, мам, үшеуміз ғана. Мен кетсем олар не болады? Енді әрине өмір сүреді, бәрі дұрыс болады, бірақ оған қарамастан. Демек, Мәдиге қарап жүрген мен. Анамның ақылшысы менмін. Үйдің еркегі менмін, мысалға. Екіншіден достарым бар, әріптестерім. Өзінен көрі өзгелердің жағдайын ойлап тұрасың, иә? Иә, әрине, өйткені мен болмаса, мен де дұрыс емес болатын шығар. Жанұямды тастап кеткендей. Екіншіден сол әскерлікке қайта оралсақ, мысалға, мінезіме байланысты шығар. Мысалға, мен әкемде сондай болған. Мен сол военкоматқа, мысалға, мен екі рет бардым, өз басыммен. Мен алыңызшы деп. Алған жоқ. Неге десеңіздер, сол анамның атынан білдім қатысы жоқ. Денсаулықтан алмаған. Сендердің отбасыларында жаңа бас көтерер мен деп отсын. Кәсіп жоқ па? Өздерінің ортақ бір жеке бизнестерін? Жоқ, түгіміз жоқ. Тек қана сол әншілігіміз. Ол да дұрыс емес мысалға. Анамның жасы келді. Оған да оңай емес мысалға тойларға шапқылап жүру. Әрине. Өзім көрем. Кешке жақын екеуміз шығамыз. Тіпті екеулерін бір астанаға ұшатындарыңды білмей қалатын да кетеді екен, иә? Самолеттің өзінде кездесіп қаламыз, мысалы тойдың өздерінде кездесіп қаламыз. Немесе мен тойға келсем, жаңа ғана анам кетіп қалды дейді мысалы. Мен соны мысалға мен білмеппін. Екеуміз киінеміз, анам көйлегін киеді, туфлиін киеді, мен костюмді киемін, қайда кеттім? Жұмысқа кеттім, жарайды. Екеуміз екі ортаға, бірақ мен білемін ғой, қаншалықты оңай емес екенін. Әрине, анамның жасында. Сол туфлиінің өзі мысалға, бірақ сол киімсіз, сәнсіз баруға болмайды. Өйткені сен әртіссің. Бағана ғана айтып кеткенде сен үлгісің. Бірақ енді тойға шапқылап жүру анамның орнына ол әрине дұрыс емес менің ойымша. Өйткені сондай деңгейге жеткеннен кейін, сондай танымалдыққа жеткеннен кейін енді сол нәрселерді қоюға болады ғой деп ойлаймын. Тек қана жеке концерттер болсын, үлкен-үлкен шаралар болсын, тек қана соларға қатысып. Бірақ анам солай. Анам да мен сияқты ол тынымсыз адам өнерде. Ол да үйде отыра алмайды. Ол да бізді уайымдап ойлап жүр. Өйткені оның да бір күні дауысы болмай қалады, оның да жасы келеді. Сахнаға шықпаса ол не істейді? Бізде басқа бір бизнесіміз, ештеңеміз жоқ. Демеушілеріміз де жоқ. Демеудің қолдаушыларымыз да жоқ мысалға. Неге? Білмедім. Өйткені енді соның... Қарапайымсыңдар ма? Жоқ, біз онша қарапайым емес. Қысық емесіңдер ме? Қолданып қалатын, ұсыныстар айтпесе түспейді емес түсетін шығар? Мысалға біз анам екеумізді сол концерттен кейін көптеген банкеттер бар. Немесе басқа-басқа бір сол қолдаушылар, демеушілерді табатын жерлер, шаралар бар. Біз сол жерлерде біз қатыспаймыз, бара алмаймыз. Өйткені екеумізде де біртүрлі сезінеміз. Сол жерде міндетті түрде ішу керек, арақ ішу керек мысалға. Сол жерлерде міндетті түрде сол үлкен-үлкен енді адамдардың алдында қалжыңдап, өтірік күліп дегендей сондай қасиетіміз жоқ бізде. Соған байланысты шығар біздің демеушіміз, немесе қолдаушыларымыз жоқ екендігін. Өйткені біз өтірік сөзді айта алмаймыз. Әртіс болғаннан кейін тек қана сол өз күшінің, өз гастрольдің арқасында өмір сүру өте қиын. Өйткені біз тек қана өз жанұямыз ғана емес, анам асырап жүрген 8 жанұя бар Алматыда. Жақын туысқандарымыз. Оларға қалай көмектеспейсің? Олар біздің ең жақындарымыз. Біздің қанымыз. 8 жанұяны солау Семейден басқа қалалардан көшіріп, әрқайсына пәтер алып, машина алып, тойларын өткізіп дегендей жұмысқа орналастырып. Инстаграм парақшасында жаздың, иә? Мен де үлкен концерт қойғым келеді, осыншама көрермен жинағым келеді деп, иә? Иә. Осы арманды қашан жүзеге асырасың? Астана, Алматы сияқты үлкен қалаларда үлкен кешінді өткізіп? Білмедім, өйткені көрермен жинай аласың ба? Үлкен сол мысалға. Ең бірінші халықты жинай алмайтын шығармын. Менің өші, өйткені мен ойбай халықты жарған хит әнім де жоқ. Танымалдарым бар, иә, жақсы, жаман емес әндерім де бар. Тыңдап жүрген, бірақ халықты жарған хит жоқ менде.
Екіншіден енді көбісі өзіңіз хит әндерді сезбейсің бе? Мүмкін сіз сезбейтін шығарсыз, хит болады. Мүмкін сезбейтін шығармын. Қайрат Нұртас айтып еді, мен барлық әнім хит, мен хит болатын әндерді сеземін деп. Енді ең біріншіден оның орындаушының өзіне байланысты. Мысалы, ол Қайрат Нұртас. Қазіргі деңгейін алсақ, ол қандай әнді айтпаса да, ол өзімен өзі хит деп саналады. Міндетті түрде. Өйткені оны Қайрат Нұртас айтты. Болды. Сен бір әнді бергенде Қайрат Нұртас? Әзірше, мен әзірше сол Қайраттың деңгейіне жеткен жоқпын. Танымалдылық бойынша, рейтинг бойынша. Және де көбісі өзіңіз білесіздер мен қалай қабылдайтынымды. Әнші ретінде әзірше бар халық мені мойындады деп айта алмаймын. Әсіресе үлкен адамдар. Мойындатып барып, бірақ кететін шығарсың сахнада кетсең де. Мүмкін, мойындата алсам. Мысалға сол Кристина Арбакайты бар, Энрике Иглесиас бар. Олар өз ата-аналарын асып кеткен жоқ. Бірақ өз тыңдармандары бар. Әрине. Өз деңгейіне жетті. Менде сондай енді сондай деңгейге жететін арманым бар. Сондықтан енді білмедім мен қашан концерт беретінімді. Өйткені шынымды айтсам, енді әзірше ақшам жоқ концерт беру үшін. Өте қымбат. Кім сенеді? Әли Оқаповта ақша жоқ дегенге. Енді сенбесе сенбесін, мен енді мен өзім білемін шынымды айтып тұрғанымды. Айына қанша табасың? Ең көп табысты сол 2012 жылы сол гастрольдік сапарға шыққанда сол ұялы телефонның операторының арқасында көп табыстап. Санын айтпай қойын, бірақ аз емес мен үшін. Өйткені сол кездерде мен кіммін? Розаның баласымын. Жұлдыздар фабрикасының бір қатысушымын. Сол фабриканы көрмеген адамдар да өте көп. Онша емес өтті, шынымды айтсам. Мен оны да білемін. Бірақ сол деңгейім үшін сол кездерде мысалы мен үшін өте өте үлкен демеу болды. Өйткені мен сол қаржыға екінші бейнебаянды бірінде түсірдім. Ақшаның қадірін білесің, иә? Оны сол шашпайсың. Шашатын жерде жоқ. Бағана ғана айтып кеттік, мен басқа жерлерге бармаймын. Түнгі клубтарға бармаймын, казиноға бармаймын. Киім кеше. Киім құдайға шүкір толып тұр. Енді киімге онша көп кетпейді менде мысалы. Концертке шығатын менде көп киімім жоқ. Көп болса 4-5 үлгісі бар болды. Өйткені менің қасында жүрген 2 бишім бар. Мен еркін киіне алмаймын. Сондықтан енді киімге онша көп ақша кетпейді. Менде осы ойбай қымбат бренді ой бір бәле магазиндерге мен бармаймын. Өйткені менің ойымша әр заттың өз бағасы бар мысалға. Көйлек болсын, көйлек 10-15 мың жарайды, тұрса жарайды. Бірақ одан артық тұрса мысалға ол дұрыс емес. Көйлек соншама тұра алмайды мысалға. Аяқ киім болсын, джинсы болсын, футболка болсын. Сенің әлсіздігің неде? Нені көргенде бас тарта алмайсың? Сол көзілдірікті жақсы көремін. Бірақ ешқашан да сахнаға шықпаймын көзілдірікпен. Өйткені халықтың алдында көзіңді жабуға болмайды. Маған адам айтты солай. Халық міндетті түрде сенің көзіңді көру керек. Көз адамның айнасы. Иә, ең біріншіден. Және де әрине автокөліктерді де жақсы көремін, бірақ ойбай мен ай сайын ауыстырып жүрмін немесе менен қымбат автокөлік жоқ деп айта алмаймын мысалы. Қазір көлігің қандай? Айтпаймын. Джип. Түсі қара. Али, кімдерді тыңдайсың қазақ эстрадасынан? Ең біріншіден Орда тобы. Әрине Ринку тобы. Өзінің қатарластарыңды тыңдайсың? Иә, Алмас Кішкенбаев атып кеткен. Ғалымжан Молдыназар маған өте ұнайды. Бағыты ерекше, көбісі түсінбейді мысалға, бірақ маған ұнайды. Өте қызық. Синти поп. Кеш ютубы бөлек жанарды тыңдаймын. Ересектерден ең сүйікті әншілерімнің бірі Бақтырхан Шүкенов. Жұбаныш Жексен, Музарт, жігіттер десе көптеген көрермендер жиналып жатады, иә? Мысалы, тыңдайсың? Онша қатты тыңдамаймын. Шынымды айтсам. Неге десеңіздер, мысалға мен бала кезінен бері джаз рок деген бағытта өскен баламын. Маған Мейрамбектің терме альбомдары өте ұнайды. Термелер тыңдайсың? Термелер тыңдаймын, иә. Сенің жүрегіңді жаулаған ару бар ма? Әр сұхбат сайын сұрай бересің. Сен сүйген сұлу. Енді мен қалай сұрамайын. Тағы көрермендер айтады, неге сұрамадыңыз деп. Жоқ, жүрегімді жаулаған ару жоқ. Қызым жоқ, үйленбеген, ажыраспаған, балам жоқ, ештеңем жоқ, келінім жоқ дегенде ешкім жоқ. Неге жоқ? Қалай? Саған қыздар көп қызығады. Анам мысалға маған ешқашанда тезірек үйлен, немесе ойбай балам үйленбе деген сөзді айтпайды. Өзің білесің дейді, асықпа дейді болды. Тіпті ертең де маған бір қызды ертіп таныстырып, осы қызға үйленемін десең, жарайды тойыңды ойнап береміз дейді. Ал шектеуліктері жоқ мысалға.
сенің келінің осындай болу керек, осындай жанұядан болу керек деп. Қарапайым немесе керісінше бай, байлардың арасында шығу керек деп. Жоқ, өзің біл дейді, сахнадан бола ма, немесе өнерден тыс адам бола ма. Енді жас туралы айтқан жоқпыз. Сол тәрбиелі ақылды болса болды, ештеңіз керек жоқ артық мен үшін. Енді әрине сұлу болу керек. Ән сұрағым келіп отыр сенен. Сенемін бақытқа бастайтын жолға, арманым жетелер алға, тағдырдың тезіне көнемін көнем. Сенемін. Рахмет. Ананың репертуарынан орындадың ғой. Бақытқа сенесің, ертекке сенесің. Ертегін тыңдап өскен баласың. Әрине. Ең біріншіден анам сол ертегі ғана емес, ол кітап оқуды маған жақсы үйретті. Мысалға бала кезінде өзі оқып жүрген ертегілер, біздің Ефритовая книга сказок деген үлкен-үлкен кітабымыз болды. Али, рахмет бізге уақыт бөліп келгенің үшін. Шақырған көп деген нәрселерді ашық айтып отырсың. Болашақта үлкен кәсіби маман ретінде танылып қуанта бер қазақты. Рахмет сізге, айтқаныңыз келсін. Қадірменді көрермен, біздің сырласуымыз осымен тәмам. Келесі эфирде кездескенше.